Ал армысыздар көрермен, тыңдарман, оқырман қауымдар ата жолына ниеттес, ата жолына атынап зерттегісіп, ата жолын білгісі келіп жүргендер. Енді өткенде қанкен енді Астанада біраз сұхбат бердік, біраз мына әдеп келген біраз сауалдар болды. Студент қазір мына екінші тазар, мына қамшы екінші осы Қызылордаға келіп отырсың енді. Енді қандай өзгерістер болды, қандай өзің пікірлерің бар? Себебі мына қазір осы біздер тыңдап сырттан бақылап отырғандар көп. Бәрі мынандай бір сауалдар бар да. Біреулер айтады, енді мына деген жазып жатыр мына батыс жақтан. Мен дейді, осы ата жолын уақыт несімен дәстүрмен жүргім келді. Сонан сөйттім де барып мына Нақшбайдыға бірлерге қол бердім дейді. Жасын қарасаң өзі жасып өте. Сен енді қазір енді жасын біразға келді, ол әлі 20 мен 30 арасында жүрді. Сонан дейді енді қарасам мына бір түс көретінім, сол түстерім бәрін ажыратып қалдым дейді. Түс көре алмаймын сосын. Енді ізденіп жүрген сөйтіп жүріп мынау осы ата жолының сіздің негізі сұхбаттарын тыңдаймын, күніне бір үш түс көретін болдым дейді да. Күніне үш түс көремін. Енді сонан дейді енді бұл қандай не бар ата жол деген? Жалпы ол мына баяғы біздің сопылық жолы неміз бе, із емес пе дейді да ата бабаларымыздан бар. Осы туралы енді мен енді айтып кетсем айттым, ата жол дегенді қазіргі енді сен қазір енді мына өз басыңа өткізіп жатсың ғой. Оны көбісі дінге немен өшейді да мына дінді мешітпенен, тарихатпенен, сосын қазір біздегі ата жолындағы негізгі амалымыз зиратпенен. Яғни бұл қазіргі ата жол деп жүргендерің ол зиратшылар, былайша айтқанда олар ата жол емес, ол әшейін тек қана бөлшегі, кішкене бөлшегі ғана. Соның өзінде зираттың амалы дұрыс емес, қазір 90% бұл жалпы деген ата жол деген бүкіл біздің анау жер бесігімізден, тал бесігімізден, жер бесігімізден қайттан көрге кіргенше бәрін қамту керек. Сондағы өмірімізді, сондағы мейлі сен оны қандай жағы, сенің кәсібің болсын, менің басқа жағдайың болсын, осының бәрін қамту керек. Яғни айтқанда сенің өмірлік мақсатың, мұратың, арманың не, осылардың бәріне сен жауап алуың керек. Соған бағдар алуың керек, сонымен өмір сүруің керек. Бұрынғы ата бабаларымыздың қалдырып кеткен аманаттарын әрі қарай жалғастыру керек. Ата жол деген сол кәдімгі адамшылықпен өмір сүру. Ол енді оның соның ішіне енді кіреді. Сол сенің намаз оқуың, сенің осы ана ораза ұстауың, сенің әртүрлі осы мына дінмен байланысты амалдардың бәрі соның ішіне кіріп кетеді да. Ол әшейін бөлшегі ғана болды, намаз оқу. Ал негізгі оны адамдықпен қазақ тегіне. Енді қазір енді сен енді екінші рет емді алдың енді мына осы қамшы тазарудан өтті. Қандай енді өз сауалдарың бар, қандай бір өзгеріс бар? Нені айтасың? Мен енді осы ата жолына келген себебімді бастап кетейін. Өзім де ол бір 2 жылдай қыспақта жүрдім ары бері. Көрдік аққуларды, сұңқарларды, зираттар сияқты көрдік. Ата жолының өзім байқағаным, өзімен бұрынғы ата бабаларымыз енді намаз оқыды, киім болды, әжелеріміз қолдарында білезік болды. Ата жолына келген себебім біріншіден киім кешегі, дәреті, тазалықтары, тақуалықтары, соған қарап ойланып осы сіздердің ата жолға келдім. Екіншіден соның бірінші қамшыдан өттім. Қамшыдан өткен кезде сенім болған жоқ, күмән болды, кішкене былай болды. Қамшыдан өткеннен кейін кішкене жақсы сезіндім. Екінші рет енді келетін кезде де күмән болдым, кішкене былай анау былай тартады, былай тартады. Екіншіден қазір қамшыдан өттім, құдайға шүкір, керемет сезімдемін. Өзім тазаланғанымнан, өзім мына іш құрылысым, өзім мына дене бітіміне қарап өз өзім сезініп тұрмын да қандай екенімді. Нұрланғанымды уже жеңілденгенімді керемет сезініп отырмын. Енді сол түрленді енді көрініп тұрады ғой, мына келген кезде мына көз қап қарау келеді да, бір іштегі яғни іштегі ластық кірлерді жағу, бұл енді алла тағалам беріп жатқан бізге нұр ғой. Бұл енді егер алладан үкім болмаса мынандай жағдай болмайды. Қазір бір сол қарасаң бір 2-3 рет осындай неден өткеннен кейін адамның өмірінде бір өзгерістер басталады. Бұл енді бұл не, енді сол ақталу, яғни біздің ата бабамыздан келе жатқан жүктер тағдырға жалғанып келді осы біздің мына бүкіл мына ішкі ағзаларымызға, ол мына тағдырмен байланысты болып келеді. Мысалы бауырымыз басқа мүшелерін қарайды, яғни қарауатпенен. Сонымен бірге біз өзі қазіргі заманның
Ға байланысты біз енді әртүрлі қылықтарымыз бар, әртүрлі осы еліктеуіміз бар, әртүрлі осы ішкен тамағымыз, әртүрлі жеген арамыздың бәрі осы енді біздің тәніміз аздырады. Яғни бұл жерде қазіргі сенің сезгенің оның енді тек тәндік тұрғыда ғана. Тәндік тұрғыда. Қазіргі жағдайы сен үшін тәндік тұрғыда жеңілдендің, бірақ бұл жерде енді не керек? Қазіргі біздің түсіндіре алмай отырғанымыз, біздің осы қалай да бір қазақ халқының дәстүрін әлемге емес тек әлемге түбек шығады ғой, сол әлемдік дәрежеде деңгейге көтеру үшін біз өзіміз сол ата дәстүрімізді толық өзінің сипатында меңгеруіміз керек. Бұл үшін енді не? Бұл енді мына рухани жағдай керек. Көрдің бе, қазір жерде енді сен енді сен сияқтылар көп енді келді, өтті. Қазір осыдан бастап енді екінші ем ба, үшінші емнен бастап сенде ана ластықтың бәрі толық жанып сол неге айнала бастағаннан кейін енді қазір ата бабаңның аруағын жалғанып жатсың. Сонымен бірге саған нәсібің келеді, жұмысың да дұрыстала бастайды, осындай әрі қарай бір өзгерістер бола береді да. Енді осындай жерде енді сені ібіліс қолға алады. Яғни енді сен бұнан әрі қарай енді өзіңнің мақсат мұратыңды осы қалай да мен енді мен де сөйтіп біреуді тазартушы болсам екен, мен де соны меңгерсем екен, мен де қалай осы ата дәстүрін меңгеріп осындай алланың жолында соғысуға шықсам екен деген сенде бір ой пайда бола бастаса болды. Енді ібіліс қауіпті. Себебі не? Қазір біздің еркектерде намыс жоқ. Әйелдеріміздің бәрі қандай осы былғаныс, ластанып сондай дәреліктің сені соның арасынан сол өзін шыққысы келеді. Енді әйелдердің мінезі енді бір біріне еліктейді ғой, көбісі еліктеумен келеді. Кейбіреулері әйтеуір мен бір керемет болсам деп келеді. Солардың бәріне бағыт бағдар беріп біз толық ата дәстүріміздің, ата тегіміздің осындай бір біздің әлемдегі ең бір рухани биік дәрежедегі ұлт екенімізді дәлелдеу үшін біз енді рухани тұрғыда жаңғыруымыз, өсуіміз керек. Өсу үшін еркексіз болмайды, көрдің бе? Сондықтан қазір сол енді қазір сен енді қазір осы сол ой пайда болды, бірақ енді оған не жетіспейді енді? Оны енді ата жолының білімі жетіспейді, жанығының, көрдің бе? Ол сен білімін терең меңгермес, қазір Құран неше рет оқыдың енді? Үш рет оқыдың, иә? Ал енді ол сен қазір Құранды сен 10-15 рет оқуың керек. Енді біреу сауалдар болады да, мен дейді осының бәрін енді ата жолын түсінген сиямын дейді сұхбат бойынша. Ата жолын меңгеру үшін сіздер дейді ана әйелдердің киіміне қайта-қайта айтып жатырсыздар, осындай болу керек, мойын жабық болу керек, аяқтың болды. Еркектер не киім керу керек дейді да. Ал сен соны сен айтып көрші енді, соны болсын, осы қазір тазарғаныңыз қандай талап болу керек киімнен? Еркектердің жең шолақ болмау керек, чорти кимеу керек, аяқта мәсі болу керек, бастан бас киімді осы жерде тастамау керек бас киімді. Ертеңнен кешкен түнімен киіп жүру керек бас киімді. Бой орысы сақтау керек. Оның өзінен нәсі кейді мына жылылықты нені сақтау керек, суықтан не алмайтындай, су өтпейтіндей. Сонымен киімнің арқасында, дәреттің арқасында осы керемет неге нұрланасыз, шипаласыз. Енді қазір енді бұны енді осы сенің былай түсіндіреді. Қазір қасиет дейді, тектілік дейді. Мына тектілік жалпы тектілік дегенді өзі қарамашылық таңбайлықтан қараған. Қараны жеңу, қарсылықты жеңу, оны тектілікпен байланысты. Бізде қазір енді айтады ғой, текті баяғы мен ана жаңағы көк бөрген тарағанымыз, неден тарағанымыз деген сияқты осындай тектілер тұр. Жалпы ол қайырғандық қуатпен байланысты ғой, сол мына күш қайратпен байланысты. Ол бірақ нені? Қарама қарсылықты жеңумен байланысты. Ол тектілік деген ол қасиетпен байланысты емес. Көрдің бе, қасиетпен байланысты тектілік деген ол мына біздің осы қарама қарсылықтар жеңумен байланысты. Ал сондықтан ол не? Ол жамандықтан болып мына басқа сондайдан адам өзін өзін алып шығуда тектілік деген. Біз тектілік деген қазір әшейін бір ойыншық болып алды, атың қазақшаласың тектілік боласың, анау болсаң тектілік боласың, осының бәрі өтірік әбілесің сол. Екінші мынау, екінші бар ол тектілік сенің түйсікпен байланысты. Яғни жаңағы айтып отырған адамда тектілік немен ол бірінші киімменен болу керек. Соны абай атамыз айтқан ескіліктің киімі деген. Ол сенің сыртың жабық, соның сонда қорған арсаудың болу керек. Сенде енді арсаудыңа әлі жеткен жоқ. Себебі неге? Адам өзі терлеп жүру керек білемін. Терің бүкіл мына терлеуді қазір көбісі қорқыныш сезім болса, саған рахат сезім болу керек. Қазір міне енді қазір аяғымдағы қыстық мәсі үш шұлық бенен, оның ішінде кәдімгі түйе жүн шұлық бенен жүрмін, мына төрт қабат киіммен жүремін. Қазір осы қызылорданың мына ыстығының өзінде де мен төрт қабат киіммен жүрмін. Терлеген сайын мен өзімді өзім
а жақсы болды, мен ішімден нелердің бәрі шығып жатыр. Яғни суды қорыту керек. Адамның денесінде терінің барлық нүктелері жұмыс істеу керек та, шақыра дейді ғой. Сондықтан терлеп жүру керек, соны қалыптастыру керек. Бір қалыпты киіну керек та. Күзің, жазың, аптабың, қысың өзі сол бір қалыпты киіну болу керек. Міне соған жетуіміз керек. Бұл енді міне ғой, мына тектілік терімен байланысты, теріні қалыптастыру. Сондықтан мына енді әйелдерге біз киімді қайта-қайта алғанда, әйелдерді тектіріп тұра ол деген ғой, әйелдер жұмылды жауап болу керек та. Әйелдер текті тексізденің болмайды. Әйел бүкіл қазақтың ақпаратының қоры ғой. Сондықтан қазақта айтқан ғой жаңағыдай, жаман деп қатын тастама, көшеңде отын тастама дейді. Яғни көрдің бе, осының өзінде неде тұр? Әйел сонда бүкіл қазақтың қандай жаман әйелдің өзінде бір қазақтың бұрынғы жасырып тұрған құпиялықтар тұрады, қасиеттер тұрады. Әйел қасиет, еркек тек. Сондықтан еркекке айтқан, үш ағашқа атын байламаған еркек еркек емес дейді. Мүмкін ғой, осыны енді меңгеру, қазір осында сұраулар тұрып жатыр, мен еркек болып қалаймын, еркек тектілігін меңгеру керек. Еркек мына қазір мына шорты киіп не қылып жүрген қарасаң, жалаңаяқ келіп жүрсің, осылардың бәрі міне тексізденген еркектер, олар тек жоғалып кеткен. Яғни түрінде ғылым дәні жоқ. Мына ғылым дәні болу керек та, ғылым дәні болса, сен осында жалаңаш жүргізілмейді. Я қазір қарасаң, кейбір еркектер дейді ғой, жабық жүрген еркектер бар, қыстықтың өзінде не қылып жүрген, мына енді оларда онда тек бар деген сөз әлі өлмеген. Бірақ қазақтың көп мына әсіресе мына өте күшті осы керемет деген жігіттердің бәрі қарасаң жалаңаяқ, балтырын ашып қойған, сөйтіп сондай шортымен көшеді шауып жүрсе, бұл тексіздік. Ал енді қасиет деген ол не? Сезіммен байланысты. Жалпы қасиет сезіммен байланысты. Біз қасиетті енді еркектер қасиетті әйелдер арқылы меңгереміз. Әйелдерсіз біз қасиетті бола алмаймыз. Қазір мен қасиетті меңгеремін деген, оныдан не істеу керек? Әйелдерді тазартып, әйелдерді жамандықтан құтқарып, сол әйелдермен жалғанып, сөйтіп барып біз қасиетімен кіреміз. Міне осы екеуін қойымсақ ажырата алмаймын. Енді сендегі сынақ, енді сен қазір осы тектіліп мінекей қалыптастырды. Дұрыс, енді мына бас киімді меңгердің, тазарып жатырсың, яғни сен енді тегіңді тазаратын ағаш. Бірақ ол енді сол тегіңді қаңыса, ол сен бұрынғы заман тегіне қазір соған сәйкес қалыптырасың да, ол текке енді оған қасиет беру керек текке. Көрдің бе? Яғни осы заманға лайық, сен сондай осы заманға қарай текті болуың керек. Әр заманның өзінде. Осы заманға қарай текті болса, бұл заманның несіне енді жобасы? Бұл заманның не? Осындай арамдықтан әйелдерді тазарту бірінші. Міне. Сол қана ақпақсылық меңгеру. Мына Есей бабамыздың кезінде осы ең бірінші мына үйреткені осын. Қалай да ана әйелдерді мына шайтанның ықпалынан тазарту. Міне қазақтың дәстүрі соған негізделген. Енді саған енді не, енді сынақ не? Енді саған енді сол қасиеттің сынағы осы. Осы қамшының не қандай? Қасиеттің сынағын меңгеру деген сол енді ана келіннің қалай да мына тазалығын сақтауы, саған таза тамақ беруі, сол орамал бәрін тартуы, иіс қонысынан. Енді оны иіс қонысынан тазарсын, енді амал жоқ, енді сен қамшы ұстауың керек та. Өйткені сен қамшы ұстап, сол жұрттың иісін өзің жағып, соны өзіңді өзің шынықтырсаң, сол кезде барып сен ана өзің сен арқылы келінге де дем түседі, оның несін ақылы кіре бастайды, өзің тұқымдағы шайтандық жүктерді тазарта бастайды. Басқа жол жоқ. Енді сенді қазір таңдау тұр енді. Осы екі ма, енді бірем, біремден кейін сенді енді таңдау тұр. Я сен бұрынғы дүниемен кетесің де, осы мына тектілік неңді жалғайсың да, бірақ қасиет жоғалады. Қасиеттерің бәрі жоқ болып, ертең балаңа неге ауыса береді, кете береді. Оны бәрі текті аздырады. Текті аздыратын да қасиет, текті күшейтетін де қасиет. Қазір жаңа сол көбінің сұраулары, мен қалай осыны меңгеремін деген де қасиет. Енді жаңа жас балдарын мен тарихат соқылын. Жалпы қазір жағдайды енді сені бір бес уақыт намазын оқып жүрсің. Бір ғалты осы мазхабтық тұрғыдан бес уақыт намазын. Болды, онан артқың керек жоқ та. Ана қазір енді саған келіп, енді сен соқ боласың деп, саған сегіз намазын оқып, оның ақымақтық та. Қазір енді осыдан абай болып, қазір мына сен тарихатқа кірдің, пірге қолын қосымша намаздар береді, сенің ықыласыңды, арманың бәрі намаздарға аударып қояды да. Жаңағы жас баланың өзі, мен тарихатқа кірдім, енді сол ана намазға көбін алып қоятқанда мен соқпын деп, осы алдануым деп. Себебі неге? Қазір жастар дұрыс тазалықты меңгеру керек, мына тектіліктің не екенін, қасиеттің екенін соған қарама қарсы, бірінші оны игілікті меңгеру керек, міне ізгілік жасау керек.
Енді қара өзің таңда. Саған қазір Алла Тағала беріп тұр. Саған енді ізгілік енді осы, өз қасың енді меңгеріп, мына тазарғаннан кейін сол өрісіңді тағы жинауың керек. Мына үнемі сол өрісіңді таза ұстауың керек. Арсақтың сүйітіп енді сен анау жұрттың арам өрістерін, сасық істерін өзің алып шағуды білесің. Ол қанда тұр. Ондай қасиет ерекше сабырларға берілді деген. Олар біреудің жамандығын жақсылық арқылы кетіреді де, сол екірді тұрған нәрсе өзінің досында көп кетеді. Яғни ана арамнан таза болса, енді арада сол тұрған, әр мысалы әйел сені тазартқан, солар тұрған нәрсе сегіні енді сенімен жалғандырады, сенің досында көп кетеді. Яғни рухани жалғану. Міне осыны бұл құранда бұл ерекше сабырларға сондай мүмкіндік қасиет деген. Енді ана жастарға қазір енді жүргендерге не айтамыз, ол жастарға қазір бірінші мына ізгілік жасау үйренуі керек. Жоқ, жомарттықты үйрену керек, көбірек жұмыс істеу керек, еңбек ету керек. Сонымен бірге осы тазалықты ұстану керек, мына сендер сияқты. Осылай халықпен бол. Сен жаңа қол алып, жаңа намаз оқып, деген сен соп болдың деген, оны түбінен 40-қа толмаған нелерге тіптен әбестік те ол келіспейді. Өзі сопылықты меңгеру деген қазақтың дәстүрі тек қана ол мына сопылықтан ғана тұрмайды, қазір өзінің айтады да, қазақтың дәстүрі десе, ой, біз бәрін соп болдымыз деп. Біздің сол барлық, мына сен балаңды қазір сол ертең соп болуға дайындайсың да, ол бірақ емес. Мына тазалық, мына үлкеннің алдын кесіп өтпеп, мына не көрінді, осы тәрбиенің өзі сен қазақтың мына дәстүрі ғой. Ертең өскенде соның бәрі алдынан шығады. Ол ертең 50-ден кейін алтын, 50-ге қарай 60-қа қарай соплықты меңгере бастайды. Сондықтан осыны халыққа түсіндіру керек енді сендер. Олар сопы дегенде олады да, мына жас бала 40-қа толмаған, сен сопы болдың деп, бәрі намазға байлап болып алдайды да. Сен дейді енді Құран жаттап алсаң болды, сен қари болдың дейді да, оның бәрі алдау да, оны жастарды соған байлап қойған. Осы нәрседен біз қазақ халқын құтқарамыз керек. Өйткені мынау біздің өмір тіршілігіміз, оның бәрінен мына алып біздің намаз оқығанымыз, біздің мынау Алла Тағала жалбарынғанымыз сұрамшақты болып бүйтіп тұрмау керек. Игілік болу керек міне. Ақиқат деген игілікпен. Енді қазір енді сенің сондықтан не істеу керек? Қазір халықтың арасында жалпы әбілістің ылаңы, әбілістің салғаны елдің бәрін дүрліктіріп, бүкіл халықтың арманын ұрлап алғанда. Сен енді арманың ғой, текті болғың келеді. Бірақ сол арманың өзің бақыт жобасында ұрлап алғанда, Құдайдан жоба алмау керек. Енді халықтың арманы не қазір? Сол арман дұрыс болмағаннан кейін көбісі осындай жағдайға түсіп жатыр. Керемет осы дәулеттілер де бар, байлар да бар. Бәрі бірақ айнып келгенде олар өздерін бақыт сезініп жүрген жоқ та. Өйткені мен өз басымнан өткен. Қанша ақша өзім бақыт сезініп жүрмедім. Мынау сенің арманың ол сол ең тағдырыңа сәйкес болған кезде адам өзінің бақыт сезінеді. Сондықтан арманын жоғалтып алған. Мен көрдім бе, қазір енді сен сол өзіңнің тағдырыңа сәйкес арманын табу керек. Ол қандай? Оны Құдай білдіреді да. Ол не? Ол қазір енді сен енді аяңа бекігің болу керек. Осы тақуалықты тазалық салда арам жемеу керек. Кез келген тамақ жеуге болмайды. Сол тек дәретпен ғана. Сосын тағы бір нәрсе бар. Қанша болып неғылғанмен ана келінде бәрі орамал тартқызып қой, ол етегін жапқызып қой, қазір осындай қой, намаз қой, бірақ ішіндегі бұл жас кезінен кері жинаған арам иістер бәрі шықпайды, ол бәрі бірте-бірте не болады, ол қолын ұлай береді бәрі. Сондықтан мұндай жағдайда енді ана кетек кірі келсін, қайыз келсін, ашуланған кездерде ол сол арамдардың бәрі қолға у болып не қылады. Сондықтан сен өзің ондай кезде мысалы мен әйел адам ашуланса мен оған тамақ ішпеймін, мен үш күнге дейін оның қолынан тамақ ішпеймін. Мен қандай жағдай болсын. Сосын етек кіріп оған қайыз келген кезде мүлде ол тамаққа жолатпаймын деп. Сосын мына қазіргі осы қамшыға түсіп жатыр мына күлжақ артына тыйым салып қойдым, оның қолынан тамақ ішпеймін. Қамшы өзім қанды көрдім, керегімді өзім алып өзім дайындап жүремін. Осы жағымды ескеру керек. Сондықтан бұл енді еркектерге шынында қиын, әсіресе осы тамақ жағынан. Ең саған сынақ осы тамақ жағынан деген. Өйткені ішкі дүниені тазартма, мен соған енуге тырысады. Келін арқылы басқа біреу еш жерден тамақ жемеу керек. Оған енді көрдің осыған шыдайсың ғой, қазір енді бастайтын ғой, мысалы меңгеруім керек деп. Меңгеру деген бұның бәрі әркім өз түзеуімен байланыспасы болады да. Сен өзіңді түзейтін болсаң, сен өзіңді сондай дәрежеге жеткен, сенің көлеңкең бөлінеді, енді Алла Тағала сенің ағайыныңа бере ме,
ол сенің басқа деген дәл сендей тағы бір 9-10 қалкен шығады. Яғни сен өзің қылығың бәрі оған дейін, бірақ енді ең үшінші келдің бе, ең бұрынғы өзіңнің істеген бостықтықтарың бар, басқа нәрселерің бар, ана нелерің, көлеңкелерің бар, дұрыс жүрмеген сол көлеңкелерің өзі қайтып келіп отырады. Сен соны қорытуың керек енді. Міне бұл да бұл немен байланысты. Қорыту ол кәдімгі саған келді өрісіңе үнемі пайғамбарымыздан сұраған ғой енді, ең құлшылықтың ең абзал жақсы тұрғанды ол енді үзбей жалғастырған дегенде бір қалыпты. Сондықтан енді қазір сен енді осы дұрыс тамағыңды абай болу керек, дәретіңді үзіп алмау керек ешқашан да, киіміңді қалай болса шешініп қалып шығып көшеге шығып кетпеу керек. Онда үйде жүргеннің өзінде құдайдан моншада ұялу керек, сөйтіп ана өрісіңді сақтау керек. Соның өзін саған өрісіңе қылады, ашу болып келеді. Сондай кезде ашумен келіп сабырлық, ана өрісің кірген кезде сол істерің оймен шаған шабуыл жасайды. Бұрынғы анау жастық шақтағы нелеріңді есіңе түсіре бастайды. Ол сол ақпаратпен келеді да, кездегі сол жерде істеген бір жамандықтарың болса соны есіңе сала бастайды. Мына аузуллямен шайтанның шабуылынан сақта деген соны дәрет алу әртүрлі осы енді амалдар көп қой шариғатта, соны сақтау керек, сол көлеңкеден қорқыту керек. Шәкәрміз айтқан бар ғой, мен жаңағы жастық шақтан өттім деген. Сен жастық шақтағы қуаттар, өзінен шыққан көлеңкелердің бәрі ол сенің қуатың, ол дайын тұрған. Бірақ ол көлеңке әртүрлі нәрсеге араласты, неғылды, ол енді өзгеріп келеді. Бірақ сонда сенің жастық шағың да тұр, бұл қуатың деп. Енді сонау әлі өзіңнен бастайды. Сондықтан әлі сен өзіңді өзің түзеу әлі енді жалғаса береді. Бірақ енді бұл жерде біз енді оның бәрін меңгеруіміз қиын. Бұның бәріне біз енді қуаттауымыз, бұл жерде міне адам біздің ойымыз дұрыс болу керек та міне. Иә, ойың дұрыс болу. Дене де керек, бәрі де керек, бала шағаны да асырау керек. Оның бәрін оны неғылуға болмайды, ұмытуға болмайды. Бірақ негізгі ойым мынау ақыретті меңгеру болсын, ата жолын. Қазір мына ата жолын қалай меңгеремін деген, сол қалайда ақыретті меңгеру, мына қасиетті текті қасиетпенен көркейту, өсіру. Мынау енді айтқанда мына ағашқа су құйсам, ол ағаш енді бір жайып алып не қылады ғой. Сол сияқты енді оның әйелдер су ғой, енді абай атамыз айтқандай ылғал, әйелдер сумен байланысты, еркектер отпен байланысты. Сондықтан бізде мына сол тектілік екі ортада тұрған ағаш, сол ағашқа енді мына әйелдердің қасиеті су, сол қасиетті қосқан сайын ана ағаш гүлдейді, көктейді, қасиетпен суғарады, қасиетпен суғарады. Сол тектің ағашының қасиетпен. Сондықтан ол енді қасиет не ол? Қазақта тұр, үш ағашқа ат байламаған еркек еркек емес дейді. Енді ат деген сен енді түсіңде тұлпар мініп жүресің, әртүрлі көлік мініп жүресің, осылардың бәрі не? Ол енді сенің ақылыңның ұшқырлығы, яғни саған қасиет қосылып жатқаны, қуат яғни бар. Сол қасиет қосылған сайын сенің тұлпарың, ана кегің енді жылдамдығы арта береді, әрі қарай осындай осындай несі сәмелетке мінгізе ме, ракетаға мінгізе ме, осындай осындай бір белгілер болады. Сондықтан енді мынау өзіңдегі бар жаңағы кемістік, қателік былай болады дегенді ол үнемі соны тағы да бөлісіп отыру керек та, ақмен білгеніңді. Қазір өзің өткен сақып өткенін біз енді менен сұрайды да, мен енді көп мына ішінде ұмытып кеттім да, бұрынғы өттік қой, қиындық басқа нелер болды, бұлардың бәрі енді қазір айтсам бір жоғарыдан қарағанда бір майда сияқты еске алуға тұрмайтын нәрсе болады да, бірақ көп мағлұматтарың бәрі сонда тұр да, сол майдаларда көбісі сол майдамен ұсталып қалып жатыр. Майда нәрсені, сәл нәрседен. Қазір қарасаң тамақ деген бір мен үшін майда сияқты болады да, өйткені ішкене қолымнан тамақ ішпеймін деймін ғой. Бірақ айтып қойғанда сонда тұр да, сендерге қиын. Оның бәрі осыны зерттеу керек. Ана қазір шетелдің тамақтарын ішуге болмайды деп жатыр, анау пакеттегі сүтті ішуге болмайды мінекей, пакеттегі анау не қылған жасанды, соны сыртына қарасаң әртүрлі қоспадан жасалған сүттер ғой, порошок, иә, соларды ішуге болмайды. Осындай осындай енді өзіңе сала бер, соны зерттеу керек мінекей. Басқа не бар айтатын енді? Басқа енді қазір құдай қаласа жол жүресің енді. Жоқ, алла тағаланың бұйыртса жол жүреміз. Үйге барған енді мына келін болған кішкене дұрыстан жеймаған енді таз болуға бола ма?
Неге қия болды, қамшымен осынан болды деген енді себебі неге қазір енді онсында ана өрістерін алмасады ол төсек не арқылы. Бірақ ана қамшыменен қамшы дегенді меңгеру қазір біздің енді шәкірттеріміз болды. Қазір көп кейбір шәкірттеріміз сол қалай өсіп солай кез келген жерге үйге барып кез келген ой мына жерден қамшылаймын деген осы нәрсе болмайды. Қамшы міндетті түрде Құран мен мына көк пен жердің жалғанған осындай ордаларда қалынады. Себебі неге? Кез келген жерін қаласаң, сен қазір соған әуел ұқсатқа дейін жетуің керек. Өрісің толық болу керек. Қамшы деген сен өрісіңнен оған өріс бересің. Сен өрісің, қамшы өзі тұрып тұрасың ғой. Қамшыға сенің өріңдің ақ қуатын араласа, сөйтеді анаған сол қамшалып тұрған енеді. Керінше оның жамандық ана құдыс қара қуаттарын сен өзіңе не қыласың жағасың деген сондықтан оған үлкен дайындық керек. Ал егерде қазір енді көбейеді шынында ол пәлен жерде қамшыға барып түген жер естіліп жатыр да олар не істейді енді олар қазір көп емшілер осындай қамшымен емдеушін я біреуді сипап емдейді мен емдеп жүрмін олар не олар бұл қазір жынға қызмет етіп жатыр. Мысалы енді сенде жақсы қуаттар жиналып бой көрсінде қазір өзің сезесің жеңілдедің енді қазір сенде ақыл болмаса соны біреу бір қиналған кезде соған барсаң я сонымен жанасаң ол сені ұрлайды кеш сен сипап жіберген қамшылап жіберейін дейді да жаңағыдай сөйтеді де сендегі ана барлық қуатыңды алып алады да келесі біреу ауырып тұрған сонда қиналып тұрған біреу соған ауыстырып береді көрдің бе қазір көп жердегі ана қуаты бар қуаты дұрыс бірақ ақылы кем еркектерді сондай жерге байлап қойып жатыр да сен кереметсің сен орда ашуың керек сен қасиетің керек деп соның қуаттарын ұрлап жатыр. Қазіргі жағдай осында сол қуаттан ұрлап келесі біреуге береді сосын ол ортаға келгенде ол рахаттанып қалады. Мешітте де сондай ұрлық болып жатыр қазір. Мешітке таза қуатпен барғандарда анау жалаң аяқ қалай болса солғандар олар ұрлықтарын анау солай атқарады да ана өрістерінен ана қуат алып алады. Сондықтан қазір бізге мешітке баруға тыйым салды. Бұл енді бұл да қазір қазақ деген жаман қуаттарды қалай жағамыз өзіміз жағасың тек жаңа айтып отырмын ғой ол үшін мынау өзі саған қазір жоспар түсті ғой енді саған үш рет қамшы алып түсті жоспар түсті мына қазір енді бір жеті қамшы алдың оның енді толық емес айналып қалды мына күні екеуін алдың бірақ осы белгі сенен саған бір ай неше ай келеді мысалы бір жарым айда қанша уақытта қайтып келесің деді сол уақытқа дейін саған дем түседі үнемі нұр келіп отырады көрдің ба сол нұр келіп отырады сол нұрды сен сақтап сол өзіңдегі ана жаман қуаттарды жағу үшін енді сен бір ақ нәрсе осы киім дәрет тілге абай болу керек сосын мынау тамаққа абай болу керек сонан кейін де мына үнемі оқып отыру керек түс көру керек егер түс көрмесең сен жаға алмайсың түсің тоқтап қалды дегенше ол болды қуат жаға алмайсың онда түс маңызды сондықтан не істеу керек жаңа сен айттым құранды қазір сен оқуға бір жарым ақ рет оқыдың ба екі рет оқыдың ба үш жарым рет соны құранды жалып қойып ана 15-ке дейін жеткізу керек құранды көбірек оқыған сайын сен ана келетін қуаттарға есік ашасың көбісінде жалқаулық болмау керек деген сөйтіп отырып енді қазір жалғанатын бүкіл ата бабаларымыздың осы ата жол жазбасын не болды ата жол жазбасын қайта қайта оқып отыру керек қайта соны оқып сондықтан ана қолың босса болды оқу керек бұл жерде оқи беру керек оқи беру керек ертерек кітабын шығарсаңыз қолмен оқыған дұрыса телевизорда интернеттен көріп көзім ауырып кетеді енді дұрыс ойлаймын ол маған байланысты емес қой енді қазір ол бұл қазір бізде қоғамға байланысты сен әйтеуір енді өз білгеніңше келіп осындай тазарып жүргеннің өзі бізге көмек қазір небір керемет осындай ер азаматтар бар солардың өзі қамшы алудан қорқады былай келіп тазарудан ерінеді ол енді қаражат мына жан қойғанда енді ондай жағдайда қазір біз енді оған кітап шығару қаражатты кімнен қай жақтан табамыз үкімет бізге қарап не қылып жатқан жоқ бұл өздерінше мынау басқаршылар өздерге қарама қарсы не болады яғни олар сезіп отыр енді ата жол түбі көбейіп жоғарыға шығады олардың қателіктері анық болады сондықтан олар ең соңына дейін соғыса дәлелдеді ол жындық негізделеді ғой тарихат иә ол масхабты қолдамайды ата жолын да қолдамайды олар бүтек сендер дейді біз артықпыз бәрінен біз пірге қол беріңдер дейді ал енді сол иә пірге қол беріңдер сол пірге қол беріңдер соқтым деп жүргендер қазір сенен әлдеқайда төмен тұр соны дәлелдеу керек бұның бәрі енді біз ата жолында осын бізде тұрған ата жол деген қазақтың дәстүрі барлық саланы қамтиды ол тазалық тақуалық мына тіл сөз бүкіл сенің өміріңдегі барлық нәрсе әруақ сен қадағалап тұрады сондықтан әруақ бақылап тұрады сол әруақ арқылы
бүкіл нәрсе басқаруда тұру керек біздің өміріміз, соған жету керек деген, оған халыққа сіңіру үшін әлі міне сендердің амалдарың керек, әлі ұзақ уақыт керек, уақыт керек өйткені халықты ояту үшін. Өрісте сосын біреумен ұрысқан кезде сабыр сақтап сөйлемеу керек, айыр ұрысып ауыздан нешетүрлі сөздер шығып кетті, жаман сөздер бірдеңке шығып отырып ашуланып отырсаң, онда өрісіңе жауап береді. Оны былай деген дәлелдеген, оны кезінде мына Ленинградта бір ғалым алыпты, бір орысты саусағын тексеріпті. Кәдімгі өрістен деген саусағын тексерсе, саусағының өрісін тесіктен шырт-шырт десе екен де, сосын әйел мен екеуінің саусақтары қарасаң өрістері тесік дейді. Мен саусаққа саусақта өріс тесік болса, ол денеңде бой өрісін бәрі тесік деген сөз ғой. Мына қолға саусақты келіп тұр. Мына біздің саусақ бір бесеу болғанмен бұнда 12 деп тұр. Бізде бесеу болғанмен бұнда 12 барлық қуаттың негізі тұр, жаратылыстың. Оның жетеуі біздің ана немізбен байланысты, жеті өрісімізбен. Жеті өрісіміз мына 5 саусақта 5 қуатпенен бейнеленеді, міне 12. Саусақ деген 12. А буындарда 14 тұр. Бұның өзінде үлкен бір ғұламалық не тұр. Екеуі баспен байланысты, себебі 14 болып тұрған. Енді соның сіз өрісті көргенде тесік тесік дейді, анаған намаз оқып десе. Намаз оқып бір ай оқыған кезде қайтадан саусақ тексерсе, анау жабылыпты, саусақ тұтас жабылыпты дейді өзі. Сөйтіп жүрген кезде ана әйелімен ұрысып қалады. Әйелімен ұрысып қалса, ана ұрысқан кезде кейін тексерсе, ұрысып болғаннан кейін еркектің саусағының баяғы тесік тесік қайтадан пайда болыпты, әйелдің саусағы керісінше түк намаз оқымай жабылыпты. Көрдің бе? Сонда қазір мына саған арандататын, сені ұрысқа мәжбүрлейтін әйелің болсын, или келінің, или басқа біреусің, ағайын туысың болсын, осылардың бәрі энергетик туралы ұрлықшылар. Ол сені ана тұрған жинаған өрісіңді тартып алып кетеді. Сондықтан бұл жерде не кәлима? Енді кәлима не керек? Осыны көбісі не қылмайды, мен енді осыны көп өзім жаттығым. Қандай жағдайда болсын, бөтен ойып кіріп кетпеусін, сондай біреуісің ішінде ля иляха илляллах мухаммад расулуллах деп күніне сен миллион болса да айтып жүруің керек та. Сен ана біреу ұрысып жатқанда ішінен кәлима неғып тұрсаң, ол сен өзің өрісіңде тұрады да, ал шамалдың ана көзін жайып тұрғанын ұмытып қалады. Көрдің бе? Қарама қарсы неғып қалады. Сондықтан бұл жерде тілге кәлима сал дейтін қандай жағдай болсын, үйдің келін ашуланып жатса да, сол тілге кәлима салу керек та. Ля иляха илляллах мухаммад расулуллах, ля иляха илляллах мухаммад расулуллах деп ішінде. Соны жаттығып үйрету керек. Қандай уақытта болсын, тілге кәлима салуды бір мейлі қандай бір оқыс оқиға болсын деген кезде, ана өзіне өзі тіліңе келеді да. Соған машықтану керек міне. Үйрену керек. Енді сол келінге де сөйтіп ана алдап үйреді. Сен енді ол мысалы келін саған орамал тартқысы келмейді, басқа не қылғысы келмейді. Оның амалдары бар да, осы мына кәлимадан құдіреттіне жоқ. Сен айт енді жақыл, енді орамал тартып не қылмай ақ қой. Сен күнде мына мың рет ля иляха деп іштен айтшы. Бой тазарады, бойындағы не қылады. Іштен қайда-қайда зікір салып, ля иляха мухаммад расулуллах деп. Сөйтіп дәрет келіп кейін келген сол өзіңмен де осындай бір қолға амалдар, оны айта беруге де болмайды енді. Өйткені оған қарама қарсы мен енді осындай нені айтсам, оған қарама қарсы амал пайда болады. Ібіліс оны аңдып тұрады. Оны енді оңаша әрқайсысына бөліп бөлек енді кейде бір жеке жеке сосын құраннан түседі, сондай қылып айтып отырмаса, жалпы бір қағидамен жүру оның бәрі ақымақтық та. Қазір мына әдемі осы кезінде Нақшбанди дейді мынандай қағиданы ұстапты, тек қана сонымен жүрсек кәрімет боламыз. Имам ағза мынандай қағиданы ұстап, осының бәрі міне біздің адасуға кіріп кетті. Өйткені ол әрбір бұрынғы әулие әмбиелердің жақсылық істерінің бәрі осы заманменен қайта бейнеленуі керек, өту керек. Өйткені ол заманның біздің салтымыз бөлек, біздің әртүрлі әдебіміз бөлек, халқымыз бөлек, қайта бейнеленуі керек. Сосын қазіргі көбісі айтады мына шығармашылық, ананың бәрі көшіріп алған, мейлі мазһабым болсын, мейлі тарихат болсын, бұрынғы замандағы әулие әмбиелердің сөздерін, солардың үлгілерін көшіріп алады да қайтадан ұсынып жатыр да. Осы бұдан енді не, бұдан иманның ана берет үні азаяды, себебі үні өседі. Осы заманға лайықты ананың үні болу керек, бейнелеу керек та сөзбен. Яғни осы ана жол жоба дейді, санаға салады, көкейге салады, ол шығармашылықтың да енді кім оғанда екенсің, оғанда осындай бір иесі керек. Мен жалпы айтып кетіп жатырмын да, осы қазір енді осы заман санға бейнем ата жол жазбасыларында тұр. Оны аянменен түспеннен жаздырғаннан кейін міне осы заманға сай кәдімгі ұғымдар тұр. Бірақ айналып келгенде ол бар нәрсе. Өлеңде сондай, өлеңде қазір жанқылымдары жаздырып жатыр. Адамның ішінде қандай қарсылықтар болады, қандай нені меңгеру керек деген сияқты. Ең дұрысқа осы уақытқа дейін ондай нәрсені ешкім айтқан жоқ қой бізге, білген жоқпыз. Сырын оқу болды,
енді осы кішкене-кішкене Аллаға шүкір етіп, Алланы танып, иманын күшейтейік, үйренейік деп осы, бұрын ата дәстүр киім кешек, мысалы өріс, тазалық деп отырған соның бірін енді үйреніп отырып қой. Иманды күшейту үшін мынау біздің өзіміздің наным болу керек та, өзім атауы. Қазір мынау иманды күшейту деген бұл иман сенің қазір иманың енді мына сен осы іштегі арам жаққан сайын сонымен күшейеді. Ана жаның түс көреді, жақсы аян жобаға жаналады. Өзі айтады, "Бұны қазір дәрете салып мен оны иман." Бұл иман емес, бұл бәрі ол сенімен байланысты. Қазір біз сеніміз дұрыс бағытта болу керек. Сол сенімді қазір сендер соны халыққа таратуларың керек. Мына көп еркектер бар, қиналып жүр, осындай шынында қарап жүрсең, әйелдер халқы өзімізді қаншықтанып кетті, жыланға айналып кетті, жеңілмедік та. Сосын еркектер көп жүректеріне сес жоғалып кеткен. Соларға енді сендер үлгі болуларың керек. Бұл қалай да сол мына осы қарама қарсы әуелі не ол өзіңді меңгеру керек та. Бұл ешкімді сен тазартып қарқылмай ақ қой. Сен өзіңе сол ана іштегі арам жағуға, іштегі сол мына қамшы меңгеруге соған шығу керек. Міне сонда ғана біз өзімізді өзіміз еркектер шыға бастаса, әйелдер деген өте нешті сияқты, бала сияқты ол кейін әйелдер тез тазарады. Еркектер қазір осы тазар жағына мән беретін болса, әйелдер тез тазарады. Бірақ енді әйелдерсіз тағы ол тауақылсымат, әйелдер мына асықтың бос бүкіл біздің қазығымыздың егесі ғой. Қазір сенің енді міндетті түрде әйелің сол асыңды дұрыстап бермесе, саған жағдайың қиындау болады. Осы арпалыс болады бәрі. Жаңа күдік деген, күмән кіру деген аспен кіреді. Ал сен қазір өзіңді кейін шешіп неғылмайсың, өзіңді сақтайсың ба? Бірақ ана аспен ана кіріп кетеді. Сөйтеді күдік салады. Енді сол күдік күмән деген болады. Сол ол аспен кіреді. Яғни сен тамағыңа ол түсіңді тоқтатып қояды. Теріс саған түс көрсетеді сені асқазан бүлдіріп алсаң. Мен мына күйеулер малды алады да ұрып бауыздай салады, бауыздамайды. Ұрып атып не алысады да әкеліп жүрмейді, базарда сатып аламыз. Содан да не басталуға бола ма? Ол алаңда басталады, өйткені ол міндетті түрде. Білмейміз ғой енді, ол алланатымен бауыздай алмайды. Енді соны білмейміз деп кез келген алуға болмайды. Енді қазір көп қой таңдау бар да, базар деген таңдау бар. Соны іздеп, сөйтіп, сойып әкелетіндер, сондай бір белгілі бір тұрақты бір сатушыны алуға болады да. Ол қоп кез келген жерде мынаған деген мына арзан екен деген тамақтың өзін қазір таңдап сөйтіп алуды меңгеру керек. Білу керек, өзімізді қай жерде, қай неден сойылып алып келді. Кез келген енді шетел тамағын ала салып, мына әдемі екен деген оны доғару керек. Міне бұл міндетті түрде қазір ол нәпсіні жеңудің несі ғой. Ал болмаса біз білмейміз ол енді жақсы екенін ала салдым деп оған ол ақымақтық та. Оны сұрауға болады ғой, оған жауап береді. Өзі айтады, пәленден алып келдім, мына бақанастан әкеліп едім, мына жақтан әкеліп едім. Қазақтың арасында адал адамдар көп қой, адал сауда жасайды. Дұрыс айтасыз. Обал дегенді білетіндер. Ал қазір не істейді ана әркім неше түрлі маркет нелері бар, соларын алған жақсы көріп бәрі қағазбен оралып тұр. Әрине оларды ол шетелден келіп тоқпен өлтіріп жатыр, басқаны өлтіріп жатыр. Оның ішінде ана арам қанын қамып қояды ана арасының талшықтары. Сондықтан бұның деп өзі сондықтан не көріп енді мұнда тағы мынау малды өзіміз қолып бақты асырау үнемі сондай жаңағы біздің бір жетілгеніміз бізде үнемі құрбандық шалып отырды да. Бізде қазір магазин дүкенінен ет алуға мүмкіншілік болған жоқ. Мына осындай жағдай. Міне осындай бір топ құру керек та, үнемі құрбандық шалып отырса, бір біріңе тарап отырсаң, сенің сол мен ақ етті қамтамасыз етіп таза тамақ құран оқылған. Дұрыс айтасыз. Ал енді осы менен бір не келген шығар. Келесі енді аман есен, келесі мына үшінші емде келсек, енді үшіншіден тағы не мына өткенде бірінші емнен әйтеуір сұхбат болды, енді мына осы екіншіден кейінгі сұхбатымыз болсын. Халық әйтеуір сені қанша деген танып қалды. Енді үшінші емнен кейін не байқадың, не қылдың, оны да сенен сұраймыз. Ал аман есен кездесейік.